Bugün sizlerмен зорлық-зомбылықсыз балалық шақ тақырыбында тренингімізді бастаймыз. Тренингіміздің мақсаты оқушыларға зорлық-зомбылық туралы мағлұмат беру, адамның ең жаман қасиеті екенін айту. Екіншіден, адамның ең басты құндылығы оның бостандығы. Олай болса, оқушыларға адамзаттық құқықтары мен бас бостандықтан қорғауы туралы үйрету. Үшіншіден, зорлық-зомбылық адам ағзасына тікелей әсер ететінін түсіндіру. Жаман әдеттерден бойларына аулақ ұстап, ондай әрекеттерге бармауға тәрбиелеу, адамгершілігі мол, саналы азамат болып өсуіне ықпал жасау. Қоғам үшін ең бастысы тәуелсіздік, адам үшін бас бостандығы мен уайым қоғамымыздағы ең басты құндылық адам бостандығы. Адамның және адамзаттың құқықтары мен бас бостандықтан қамтамасыз ету және қорғау конституциялық заңдылықтың басты талабы. Қазақстанда салауатты өмір салтына қол жеткізуде денсаулықты сақтау мен нығайтудағы басты міндеттердің бірі бала құқығын қорғау, зорлық-зомбылыққа қарсы күрес жүргізу. Егер жалпы айтқанда зомбылықты физикалық қасірет көрсету әрекет деп анықтау болса, онда тұрмыстық зорлық-зомбылықта осы әрекеттің бастауы мен айқындау нүктесі екені анық белгіленеді. Олай жанұя, яғни зұлымдығы мен оның жиентігі ең жақын адамдар болады. Олар жұбайлар мен балалар. Отбасындағы зорлық-зомбылық мәселесі әлемнің әр елінде ертеден орын алған. Зорлық балалардың денесін және психологиялық денсаулықтары және жан-жақты дамулары үшін ауыр машақат болып табылады. Әйелдер мен балаларға қатысты зомбылықтың алдын алу және бағытталған профилактикалық сипаттағы шараларды жүргізуде ақпараттық үгіттеушілік жұмыстарды өткізу қажет болып табылады. Балалар қазіргі қоғамымыздағы мектепте болсын, үлкен қоғамдық орындарда болсын, осы зорлық-зомбылықпен қазіргі таңда өте күрделі мәселе болып тұр. Балалар көптеген зорлық-зомбылық көріп жатыр. Соның алдын алу мақсатында бүгін сіздермен зорлық-зомбылықсыз балалық шақ тақырыбында тренингті өткелі тұрмын. Бірінші сіздермен тренингімізді бастамас бұрын топқа бөліп сіздерді танысып алайық. Ол үшін сіздерге топқа бөлу үшін мына жақтан өздеріңізге тиесілі ұнаған карточкаларыңызды аласыздар. Біртіндеп келіп алсаңыздар болады. Келіңдер, Нұрсат. Келіп алып, осы топқа отыра бер. Қазақстан тобы. Мына топқа отыра бер, Қазақстан тобы. Индия, Үндістан тобы. Мына жаққа отыра берсіздер. Келіңдер, ала беріңдер. Түркия, ана тобға барып отырмыз. Осылай карточкаларды аламыз. Көп Қазақстан болады, Нұрсаттың тобына келіп отырады. Көп Үндістан болады, Тоқтаның тобына барып отырады. Көп Түркия болады, Өсімнің тобына келіп отырады. Түсіндік қой? Балалар енді топқа бөлініп алдық. Бұл жерде араласып 9-11 сынып болып отырғаннан кейін сіздермен танысып алайық. Бірінші Аружаннан бастаймыз. Аружан қандай елдің тобынансың? Өзіңнің аты-жөніңді айтып, өзіңнің бойыңдағы бір қасиетті айтып таныстырып өтсеңіз. Менің есімім Қажабай Аржан. Мен Түркия тобынан боламын. Менің бойымдағы жақсы қасиет, мен адамдарға мейірімдімін. Солай бірін тұрып таныстырып шықсаңыз бар. Менің есімім Құрбат. Мен Түркия тобынамын. Менің жақсы қасиетім ол мен адаммын. Мен Бекжан Әлжан, мен Түркия қатысушымын, және де менің жақсы қасиетім кітап оқуды жақсы көремін. Менің есімім Гүлім, және менің бір жақсы қасиетім ол мен кез келген ортада өзімнің ойымды ашып жеткізуге қабілеттімін. Қол алып сондай бар. Менің есімім Мәмеду Жансая, мен Түркия тобынан боламын. Менің жақсы қасиетім мен адамдармен тіл табысамын. Енді Қазақстан тобының мүшелерін өздеріңіз таныстырып өтсеңіздер. Менің есімім Нұрсат, мен Қазақстан тобының мүшесімін. Менің жақсы қасиеттерімнің бірі ол жаңа ортада жақсы тіл табыса аламын. Менің есімім Гүлсезім, мен Қазақстан тобынанмын. Менің жақсы қасиетім кез келген адамға қорғансыз боламын. Мен Қазақстан тобынан менің жақсы қасиетім адамдармен тез тіл табысып кетеді. Менің есімім Чекербек Талқан, мен Қазақстан тобынан. Менің
Treyninimizin kelesi bölümü aldarımızda A3 formatda qog'oz berilgan. So'g'an bugungi o'zekli masalalarimizning biri taqribimiz bizning zo'rlik zo'rliksiz және қатыгездіксіз балалық шақ тақырыбында постер жазып, соны қорғаймыз. Әр топтан екі мүшесі шығып, сол тақырыпты қорғайды. Зорлық зомбылықсыз және қатыгездіксіз балалық шақ тақырыбында постерлерімізді бастауға рұқсат. Алдарыңызда қалам бар. Бастаңыздар. Балдар постерге 5 минут уақыт береміз. Балдар 3 минут уақыттарыңыз қалды.
bitti. Екінші. Қайсы Үндістан балдар аяқтаймыз. Үндістан тобы бітті. Енді түрік мемлекетіне қарап тұрмыз. Ал барлығымыз бітсе, Қазақстан тобынан бастап мүшелер шығып, консерті қорғаймыз. Biz Қазақстан тобымыз, біз бірінші тобымыз. Біздің зорлық-зомбылыққа қарсы күресіміз Қазақстанда болып жатқан мәселелер, мысалы үлкендердің кішілердің ақша жинауы, мысалы олардың жағдайына қарамастан міндет етуі, талап етуі, және де бұл әр сыныпта болатын жағдай деп ойлаймын. Кейбіреулер болады жасқанда строк үшін кем түсу немесе балағаттау зорлық-зомбылықтың жинады себебі ол оқушының психологиясына және тағы басқаларына әсер етуі мүмкін. Зорлық-зомбылық тек онымен ғана шектеліп қоймай, басқа да түрлері көп. Егер де адам зорлық-зомбылық жасаймын десе, оған түрлі амалдар бар. Мейлінше зорлық-зомбылық жасамай, мейлінше өзімен өзін өмір сүруге дауыс береді. Бізде бұл жерде физикалық зорлық-зомбылықты айтып тұрсыздар. Физикалық дегеніміз адамға кәдімгі қасақана күшпен, бір затпен адамның бойына бір нелер көгерген нәрсе ізден салу, бетін жыру деген сияқты физикалық күш қолданылды. Физикалық зорлық-зомбылықтың түрі қорғап шықты Қазақстан тобы. Рахмет сіздерге. Үндістан тобына кездесеміз. Қазақстан үшін ең басты қоғам болуымыз үшін зорлық-зомбылықты тоқтатуымыз қажет. Және де біздің салған көшелеріндегі стоп белгісі бұл жерде адам жетпедегі бұл зорлық-зомбылықтың тоқтатуының түсін айқындалған. Және де зорлық-зомбылық неден басталады? Ол біздің отбасымызға жасыруда және де кез келген адам, мысалы бізге бір адам күйттеу және жұлмалау және де басқа да күш көрсетуден басталады. Зорлық-зомбылық моральный көзқарастан физический типаж және тағы да басқа адамдардан қиындық көрген сәтте пайда болады. Бүгінгі таңда зорлық-зомбылықтың бастауы отбасыдан басталады. Яғни кішкентай бала өзінің ойын дұрыс жеткізе алмағандықтан менің ешкім түсінбейді деген секілді ойға келіп өзіне сенімсіздік пайда болады. Және қоғамдық орындарда адамдардан Бұл психологиялық, кәдімгі ешқандай күш қолданбайды, сөзбенен сен андайсың, сен ондайсың деп баланы төмен қарай итере берсек, балада психологиялық зорлық-зомбылық болады. Одан кейін ол оны сыртқа шығара алмайды, ешкімге ештеңе айта алмайды, аяғы кәдімгі үлкен қасіретке алып келуі мүмкін. Рахмет, Үндістан тобына. Түркия тобына кезек береміз. Біздің бұл тақырыптағы постымыз, яғни бұл жерде яғни бұл жерде бізде зорлық-зомбылықсыз балалық шақтағы бізде сол зорлық-зомбылыққа ұшыраған баладағы өзінің іс-әрекеттері және соны ұшыраған көңіл-күйлерін жазған болатын. Және де бұл зорлық-зомбылық түрлі этаптарға бөлініп отырады. Оның бірінші қатарында балаға мектепте немесе үй жағдайында буллинг жасалады. Және де ол психологиялық және де физиологиялық қысымдар көбесі ол болады. Ата-анамен қарым-қатынасы жақсы болмайды. Және де ол баланың ең соңғы этабы ол өз-өзіне суицид жасаумен аяқталуы да мүмкін. Бұл жерде яғни айтып отырғанымыз әрбір адам біз адам болғандықтан ол жерде бізде кішкентай адам, яғни балалық шақ дегеніміз ол біз үшін ең қымбат шақтардың бірі. Сондықтан әрбір балалық шағымызды біз өзіміз үшін ерекше тұрғыда сақтауымыз керек. Сондықтан бізде ол кезде сол
бір ғана баланың кішкентай ғана балалық шағына сыза түсіп отыр деген сөз. Яғни аппақ параққа біз сондай қою буллинг деген сияқты психологиялық жағынан ауытқулар ұшырауға мүмкін, баланың жағдайы төмендеуі мүмкін, ата-анамен қарым-қатынасы бұзылуы мүмкін. Бұның барлығы негізі қоршаған ортаға байланысты болады. Себебі оның достары және оның ата-анасының қадағалауы, қатаң қадағалауына, соның барлығы бізде баланың келешегіне, болашағына үлкен үміт арттыруға дейін себепкер болуы керек. Ал кей жағдайларда осындай буллинг және ата-ананың қысымы немесе ата-ананың қадағалауынан тыс қалған балалардың көбі жағдайында өздерін жегідейшеп, біріншіден психологиялық тұрғыда өздерін төмендеп, олар өте қатты стресс деген сияқты түрге түсіп, және оның кесірінен ауруларға шалдығып жатады, немесе оның кесірінен суицид жасап, өз өмірін қиып кетуі мүмкін. Және біз бұның алдын алу үшін ең бастысы ол ата-ананың баласымен көптеген сырласуы, яғни пікірталасуы керек, және де кез келген ортада жақсы ортаны қабылдай білу керек деп ойлаймыз. Бағыттарына үлкен рахмет. Сіздерді бір серіктік алу мақсатында сіздермен құбыр атты серіктік жаттығуын жасаймыз. Ол үшін барлықтарыңыз мен жақты келіңіздер. Құбырды қалай жасаймыз? Екке бүктейміз парақты бірінші. Құбыр жасап, негізі былай екі қатарға тұрмауындар. Олай құбыр болды ғой балалар. Осыны енді бір-біріне дәнекерлейміз. Яғни сұрақ келеміз, барлығымыз тұрып. Ал сұрақ келем, ағай бағыттарын. Ортасы қиылмай қалды. Кекте жақындарда, ыңғайсыз болса, аяға шығыңдар біреулерің. Ал, былай да сіздер кішкене көтеріп тұрасыздар. Аяқ төмендеу болу керек. Бұл тренингтің мақсаты, балдар, бұл серіктік жаттығуының мақсаты сендерді бір-бірлерге деген ауызбіршіліктерін анықтау. Топтарға ынтыға қатыстықты анықтау. Ал енді құбыр дайын болса, құбыр қаншалықты мықты болды, сіздердің ауызбіршіліктеріңіз қаншалықты мықты, соны тексеру мақсатында былай доп жібереміз. Шарик. Қатты, құбырларын қатты ашынеміз. Мына жерде жөн шығарып беріңдер. Әне. Енді тағы үшінен байқап көреміз, балдар үшінен. Біріншіден өте алмадық. Екінші кетті ал. Жіберіңдер ары қарай. Әдемдер жіберіңдер балдар. Ой, жарайсыздар. Мен тағы байқап көрейікші, біріншінде сол біз құлаған, енді тағы байқап көрейік. Тағы да бір ынтымақта тұттарында байқап көреміз. Мына жақтан өте жақсы кетіп жатыр. Жоғары жақтан. Қолдарымызды ұстамаймыз негізі балдар. Қолдарымызбен ұстамаймыз. Ой, жарайсыңдар, рахмет. Осымен құбыр жаттығуымыз бітті. Балдар, екінші тренингіміздің келесі бөлімі аяқталмаған тез істер. Сіздерге ол үшін, орындау үшін мына жақта бір карточкада тапсырмаға берілген, соны әр топтан 3 мемлекеттің тобына шығып, мына карточкаларды алыңыздар. Бір адаммен келіп, таңдап алыңыздар. Осы карточканың ішінде балдар, екі сұрақтан берілген сіздерге зорлық-зомбылыққа байланысты, соған екі оқушы жауап береді. Екі оқушыдан сіздің жауап береміз. Тұрып орындарыңызда.
bitsеңіздер белгілі болыңыздар. Türkiye doğru 7. tarihler. Rahmet bарлықтарыңыз тапсырманы орындап өттіңіздер. Енді соны әр топтан 2 оқушыға сұраққа жауап береміз. Қазақстан тобынан сұрап қойыңыздар. Біздегі бұл карточкаға түскен сұрақтар ол экономикалық зорлық-зомбылық және тұрмыстық зорлық-зомбылықтың не екендігі жайлы. Біздегі экономикалық зорлық-зомбылық дейміз ол жалпы оқушының жағдайына қарамай ақша жинау. Мысалдан біздің мектепте үлкен сыныптардың ақша жинауы болады. Оның отбасының тұрмыстық жағдайына қарамастан және де оның отбасының жағдайына қарамастан экономикалық жолда одан ақша талап ету немесе басқа да заттарды талап ету көптеп кездеседі. Жалпы бір оқушыдан ешқандай нәрсені талап етуге құқығы жоқ. Ол біздің жалпы мектепте ғана емес, басқа да көптеген мемлекеттерде де, басқа да ұлт өкілдерінде де болады деп ойлаймыз. Және де бұндай ақша жинау, оған қысым көрсету ол дұрыс емес деп ойлаймыз. Енді екінші сұрағына. Тұрмыстық зорлық-зомбылық, тұрмыстық дегеніміз отбасынан берілетін балаға тиген сенің қолыңнан келмейді, сен істей алмайсың, саған болған жағдайың жетпейді деген секілді сөздермен болмаса, сол жағдайға байланысты, отбасындағы жағдайға байланысты достарымен сөйлесіп жатады. Сенің отбасыңның жағдайы төмен деген секілді. Ата-ананың әсіресе балаға сенің қолыңнан келмейді, әлі сенің баланың қараш дегеннің өзі балаға психологиялық зорлық екен, иә? Рахмет. Екінші, Түркия тобы. Тұрыңыздар. Психологиялық зорлық-зомбылық ол баланың жай-күйіне бұзылуы. Ал қорқыту дегеніміз қазіргі мектеп жағдайында үлкен сыныптарда, кіші сыныптарда Психологиялық кішкене толықтырып өтіңіздерші. Психологиялық зорлық деген мысалы. Психологиялық зорлық-зомбылық деген ол адамның психикасына әсер етуі, яғни басқа адамдармен диктат салмай ұрысуы. Мысалға, бір сыныпта болсын, біздер кездесіп жатады психологиялық зорлық дегеніміз. Бір сыныпта оқитын, бір нашар оқитын қыз болады, болмаса бала болады. Соны кішкене жақсы оқитын балалар кездесеміз, одан кейін кішкене жағдай барлау бала болаттарының жағдайы кішкене нашарлау бала болады, тұрмыстық жағдайында. Соны кездеседі, қане сенген жоқ па, сен сонда оқи алмайсың ба, соны білмейсің ба дегеннің өзі балаға психологиялық атака болады екен. Одан кейін ол бала өзі жеп, аяғы үлкен жаңағы сіздер айтып тұрсыздар, өз-өзіне қол жұмсау деген сияқты мәселелер осындай психологиялық зорлықтан шығады екен. Рахмет, Түркия тобына. Зорлық-зомбылық дегеніміз бұл бір адамның екінші адамның өміріне психикалық түрде немесе физикалық немесе моральдық түрде ықпал етуі. Физикалық зорлық-зомбылық дегеніміз не? Ол физикалық зорлық-зомбылық дегеніміз яғни адамның өміріне күнде қатысу болған мысалы шашынан жуу, Денізден қалу, бетін тырнау, болмаса кез келген бір затпен орну, сондай сияқты. Күш көрсетуге очень кез келген бір затпен, балда болсын, тас болсын, ұрып денесін көгерту, былай күш көрсетсе ол физикалыққа жатады, иә? қолмен жасалады. Қолмен жасалынады, иә. Рахмет. Ал енді Алдар сендерге осындай анаратын стакан беремін, ол шынтан, содан мұнара тұрғызуымыз керек. Олай емес. Сіздерге қанша өтінген? Жетпейді ма? Енді сендерге мынандай болып не себеп еді? Bizimle bir koşu kullanmak. Енді балдар, бұл мұнара тұрғызу, ол да сіздердің тоқтап
8 ба? Iya 8. Андай соңынан соңында шыға бересің да? Жоқ, одан кейін оны сұрап Аталар шетке қойып қоямыз, балдар. Сөйтіп ортаға тұрғызамыз, тоқтатпай. Аталарды шетке қойып қоямыз. Одан кейін ортаға тұрғызамыз. Тоқтаңдар, айбастауын. Артынан шетке қойып қоямыз. Шетке үш бастаймыз. Бірақ стаканнан әкеліңіз. Қол пайдаланып қолмен пайдаланбаймыз. Қолмен пайдалансаңда қайтадан алып. Аяғын тартпағанда жіті шығар. Қатар сондай болды. Рахмет. Ендігі тренингтің Süre vereyim. Bak. Сонда апайдан жүзіңіз деп болмай. Қазір балдарына неге? Сауалнама шығарды экранға, соны белгілейміз балдар, зор-зорлық туралы сауалнама шығады. Оқып тұрамыз, соны белгілейміз. Балдар, бірінші сұрақ. Ата-анамен қарым-қатынасың қандай? А жауабы жақсы қарым-қатынас, Б жауабы одан да жақсы болуы мүмкін, В жауабы конфликті. Конфликті дегеніміз ұрысып қалу, ұрысып қалу, бір-бірінің сөзін тыңдамау. Ата-ананың айтқанымен бала келіспей жатыр, кейде баланың айтқанымен ата-ана келіспей жатыр. Со А, Б, В. Үшеуін біреу белгілейміз. Екінші сұрақ балдар. Саған қатысты зорлық жасалды ма? Иә, болмаса жоқ жауабын. Екеуін біреуін белгілейміз. Үшінші сұрақ. Саған қатысты үйде зорлық жасалды ма? Иә, күшпен, шапалақ, ата-ананың қол көтеруі. Иә, эмоциялы, сөзбен ренжітеді, айқайлайды, өзімді жаман адам сияқты сезіндіреді. Үшінші жауабы жоқ. Осы үшеуін біреуін белгілейміз. Үйде ата-ана тарапынан сіздерге
жерде болып жатқан зорлық зомбылықты белгілейсіздер. Төртінші сұрақ. Белгілеп кетіңдер ме? Төртінші сұрақ. Саған қатысты мектепте зорлық жасалды ма? Иә, күшпен, иә, эмоциялық, үшінші жоқ. Эмоциялық зорлық зомбылық кейде болып тұратын шығар. Белгілей береміз. Аты жөндерімізді жазбаймыз, қыздар, балдар неге? Бесінші сұрақ. Өзіңді қорғай аласың ба? Иә, жоқ. Алтыншы сұрақ. Саған жасалған зорлық туралы кімге айтушы едің? А. Жолдасыңа. Б. Мектептегі әлеуметтік мұғалімге, ата-анаға, мектептегі медбикеге, мұғалімге, ешкімге, ағаң немесе әпкеңе, болмаса психологқа. Осы жерден бірнеше жауап таңдасаңдар болады. Жалғыз біреуге ғана, біреу ғана. Мектепте мұғалім деген Мектепте мұғалім. В. Белгілеп болдық па? Жетінші сұрақ. Саған қатысты әртүрлі зомбылыққа қалай қарайсың? Қорғанамын, уайымдаймын, бірақ көрсетпеймін, бәрібір дейді. Қайсысын белгіледіңдер? Зорлық жасалған жағдайда. Қорғанамын, уайымдаймын, бірақ көрсетпеймін. Одан кейін жауабы бәрібір. Бұл сауалнама анонимді түрде болады, сондықтан аты жөндеріңізді жазбай қойыңыздар. Өзі 7 сұрақтан тұрады. Сауалнама жауап бергендеріңіз үшін рахмет. Енді оқушылар сіздермен серікті жасығын, әуелді серікті өткіземіз. Әуелді серіктің тағы да сіздерге ақпарат беріледі. Әуелді серіктің жаттығын жасап, біз жерді алай өлеңіз бе? Ал балдар, әуелді сергітуімізді бастаймыз. Барлықтарымыз орнымыздан тұрамыз. Барлығымыз орнымыздан тұрып, берілген ақшаны қаратпаңдар, ақшаны. Экранға көрсетіледі, соған қарап жасаймыз. Бастаймыз.
Asla tutamız yukarıda. Ben başlayacağım özür dilerim. Haydi Allah'ım. Oğuz, men, vayım, kaygı, bağlı, kesinlikle başlayacağım. Oğuz, şimdiki hastayım. Oğuz, yaşayacağım. Giderken hastayım baba. Al bakalım sevgi tuğnar mı? Енді бүгінгі тренингімізді қорытындылаймыз. Ол үшін бүгінгі тренингті алған мәліметтерім болсын, көңіл күйлерім болсын, қайсыма ұнады, қайсыма ұнамады, қай жері ұнады, қай жері ұнамады деп кері байланыс береміз. Ол үшін Қазақстан тобынан бастаймыз. Бір тренингте кері байланыс ашылмақта. Доктор лақтырылады. Ойларыңызға сұрағанбыз. Бүгінгі тренинг мен үшін өте қызықты болды. Оның ішінде әсіресе құбыр жалғау ойыны өте қатты қызықты болды. Маған бүгінгі тренинг ұнады, себебі біз одан біраз мәліметтер алдық десек те болады. Жалпы зорлық-зомбылықты енді өз арамызда жасамаймыз деген ойдамын. Маған бүгінгі тренингта серпілу сәті мен құбыр жалғау сәті ұнады. Өте қызықты болды. Тез бабай. Бүгінгі тренинг маған өте қатты ұнады. Бүгінгі тренингтегі құбыр жалғау ойыны өте әсерлі болды. Маған бүгінгі тренинг ұнады. Маған почта ұнады, иә? Маған да ұнағаны серпілу сәті болды. Өйткені ол жерде көптеген қызықты істер мен өзімізге ұнайтын қағидаларды жасадық. Бүгінгі тренинг ұнады, және де оның ішінде ұнағаны біздің топтық жұмыстағы ұйымшылдығымыз. Рахмет. Маған бүгінгі тренинг ұнағаны ол топтық жұмыстағы топтың ұйымшылдығы көтерілді. Ал енді Өзбекстан тобына береміз. Бүгінгі тренинг мені бойынша жұмысқа істесе маған көрсетіп қойған қатырақ Бүгінгі тренинг маған өте әсерлі сәт қалдырды. Бізге зорлық-зомбылықты қалай жеңу керек туралы топтық жұмыс мәселесі ұнады, иә? Бүгінгі біздің өткен тренингтің тақырыбы маған өте ерекше болды. Біз қазіргі қоғамдағы ең үлкен мәселенің жауаптарын өзімізге алдық деген ойдамын. Осы мәселені шешу жолында өткізген біздің топтық жұмысымыз және де серпілу сәттері маған өте күшті әсер қалдырды. себебі Гүлнар апай да жақсы бізге күшті ойындарды ұйымдасқанда және де сол кез келген ойынымыз және де серпілу сәті барлығы маған ұнады. Бүгінгі тренинг маған өте қатты ұнады. Әсіресе солардың ішінде серпілу сәті мен постер туралы ұнады. Музыкалық серпілу сәті. Музыкалық серпілу Рахмет. Алған барлықтарыңызға көп рахмет. Уақыттарыңызды бөліп келіп тренингке қатысқандарыңыз үшін. Бүгінгі зорлық-зомбылықсыз балалық шақ тақырыбындағы тренингімізді қорытындылай келе, немістің ұлы ақыны Гете серуенге шығарда қалтасына түрлі гүлдердің тұқымын салып шығып, шалғындардан, орманнан өткенде тауға шыққанда гүл тұқымдан сеуіп жүруді жаны сүйген екен. Оның жүрген жерлері мезгілді келгенде керемет гүлдер өсіп шығатын. Ол кісі сепкен гүл ме, әлде табиғи жолмен өздері көктен ме, оны білу міндетті емес. Дегенмен сұлулық әлемі, әсемдік әлемі байыды. Сол сияқты дүниеде зорлық-зомбылық болмаса, адам өмірі, адамзат дүниесі сұлу да әсем болары сөзсіз.
Сіздерге келіп қатысқандарыңызға үлкен рахмет. Барлықтарыңызға зорлық зомбылықсыз балалық шақ тілейміз. Алдағы мақсаттарыңыз айқын болсын, жолдарыңыз ашық болсын. Бітіруші сыныптарға ұбт-да жоғары балл жинауларыңызға тілектеспін. Ал өзімнің сыныбыма, 9-шы сыныбына алдағы емтиханын сүрінбей өтіп, үздік аттестат иелері бола берулеріңе тілектеспін.